Ассалаумағалейкум, бауырлар. Біліп жүремінге жазылыңыздар. Біліп жүремінге жазылу үшін осы жерде подписация бар видеоның астында. Қызыл болып тұрады. Сіздерде осылай болып тұру керек. Яғни, подписация етсеңіз, осылай подписация болып кетеді. Лайк бассаңыздар, сіз мені еңбегімді бағалағаныңыз. Видеоның сапасы өте нашар болса, жоғарғы 3 нүктеге басамыз. Качество дегенге басамыз. Максималды качествоны таңдаймыз. Бұл жерде 480p. Осыны таңдайсыздар. Біліп жүремінде Instagram туралы видео сабақтар бар. Әзірше 27 видео. Алдағы уақыттарда 30-40-тан асады. Себебі Instagram-да көп заттар қосылып тұрады. Өзіңізге керекті видеоларды қарап шығыңыздар. Әсіресе осыны қарасаңыз, сіз Instagram туралы көп нәрсе білесіз. Тек Instagram емес, басқа да видеоларымды қарап шықсаңыз, алғысым шексіз болады. Инстаграмда бір постты өшіру үшін сол постқа басамыз. Одан кейін жоғары жағында 3 нүктеге басамыз. Сіз оны өшірмей ақта архивировать ете аласыздар. Мысалы, мен архивировать етіп көрейін. Архивировать дейм. Болды. Енді мен осы жерде осы байқа басам, немесе жанына ығыстырып жіберем. Архив деген бар. Басамыз. Бұл жерде архив история. Мен архив публикация дегенге кірем. Міне, өшірде, міне, мен бана қосшаны өшірдім, сіз көрдіңіздер. Мен оны қайтып восстановить ете аламын. Показать в профиле деймін, немесе мүлдем өшіріп тастай аламын. Сондықтан сізге архивке сақтаған жөн болады. Обновление жасап жіберем, ол қайтып сақталды. Ал өшіру үшін мүлдем ударить басамын. Инстаграм маған ұсынып тұр, оны архивировать етуге болады, қайтадан көрсетуге болады деп. Мен ударить басам сонда да. Болды. Өшіріп, пост өшіріліп қалды. Бірақ сонда да сізге архивация кеңес беремін. Құрметті менің сүйікті көрерменім, өтініш сенен. Біліп жүремінге жазылғаннан кейін, лайк басқаннан кейін менің Инстаграмыма да жазылып қойшы. Мен 2017-ден бері небәрі міне осындай подписчикке жеттім. Сондықтан подписация етіп, және историялар көп салып тұрамын, қайда бардым, қайда жүрдім. Пост енді арасында салып тұрамын, бірақ салып тұрамын. Кішкене бір-екі вайндарым болады. Подписчик саны көп болса, мен вайндар түсіремін. Мен өзім әзілқой адаммын, сондықтан маған жазылыңыздаршы, өтініш, Алла разылығы үшін. Поисикке Асан, төменгі пробел, Истай деп жазасыз. Видеоның астына да тастап кетемін. Және Инстаграм арқылы маған сұрақтарыңызды қоюға болады. Мен әрине барынша жауап беремін. Бірақ бірден айтайын. Мен бәрін біле бермеймін, сондықтан сабыр сақтаңыз.